Так. Дауыс бар тұр ма? Ой, бля.
Halo, assalamualaikum. Kеш қалған жақсы. Қалайсыздар, амансыздар ма? Как? Дауыс саз ба? Ассалаумағалейкум баршаға. Ұлыма бір шыт болды бүгін. Бастан бастап. Сонда қолып отқанларға рахмет, дауыс жоқ болса дауыста бак болып қалды жігіттер. Хаммеңізден кешірім сұраймын маған. Дауыста үзілістер болды. Ұлыма дауыс кейін шығып жатыр жігіттер. Рахмет. Мұхаммадали Баксай. Саған өздеріне рахмет. Келдің бе, ағайдың? Так, мерді. Фип, мен Грузиядан толып жатыр, потом қабылдаймын. Қазір екінші карта ашылады жігіттер. Бик деген қалай бұл? Енді нормально ма? Негізі телефонның өзінен шығар. Қазір көрейін қана өзім. Жігіттер. Дайынбыз ба? Ендігіден бұлай үлкен картаға өтеміз. Ерангел картасынан бастаймыз енді. Бик дейді. Қандайсың да? Бик емес. Бик дейді ол. Так, қазір көреміз. Амесын. Так.
Қайттан MVP-ға 600 как қандай? Қайттан MVP-ға 600 ма дейді. Ауа, 600 іләж жібермейінше тоқтатпаймын жігіттер. Енді кіріп отқан баршаға ассалаумағалейкум. Енді кіріп, енді көрсет отқандарымыз болса. Так, дауыс бойынша азғандай насылсылар болып қалды. Бірінші картамызды, екінші картадан бастап. Так. Тамесі уже нормальный болады. Эрангел картасы жігіттер. Тайын болсақ. Қазір. Сначала. Өндірде долу батыр. Қазір. Біз компьютердің вентиляторын дауыс қой жаңағы. Да, түсінікті. Қазір ашып отыр жігіттер. Так. Біздің балаларға қайтып. Бар болу керек. Так, жігіттер. Уже ашылған болу керек. ID пароль қақта жазып жатыр. Короче, карта Эрангел болады жігіттер. Сіздерден бір тактика ойлау керек. Коммент оқимыз келмейді. Дауыс дейді. Қайттан MVP-ға 600 па дейді. Ауа 600 жігіттер. Стек бейпіп болады әмесі ұрланды. Бұл саппорт тұрды лайк болып қалды. Сенке бейті телефондан басқа зора дейді. Не ғой, Мұхаммад Азиз деген өзбек ағайымыз бар, біздерді қолап отырыпты. Саған Қарбақ Киберспорт, как не дейсің болады, бәрі үйгілер атынан десемен болады. Рахмет саған, Мұхаммад Азиз, күнде кеп актив болып отқаныңа. Не лоббиім шашылды. Менеге түсті ма? Қазір сенікі салынады, Фокси. Азғанып десің? Мен меқтай зоқ көптің, қазір салынады сенікі. Қазір басталады. Мобайып төледі. Да, ауа. Ашылды. ID пароль салып отырдым да. Бір істеме тұтты дейді. Қалай ол? Мүмкін емес қой. Мүмкін емес. Істеп отырдым меніңше. Қазір нормальный. Да, қазір нормальный. Пубука ойнайсыз ба дейді. Яқ, қазір фрибар ойнап істеймін. Ойнап тұрсыз ғой міне. Так. Бұл жерде қақта пароль келді, ID пароль. Тез сөңжін жігіттер, экранда азғын жауып тұрамын. Кіреміз тез. Уақыттан азғынтай қойым әлі жауырды. Так. ID пароль маған келді. 974, 47, 79.
Jigitlar. YouTube'ga tez kirish uchun sizlarga mana tashlab juraman. Har birga bir qancha o'ynaymiz? O'ynaymiz, aqshab o'ynayman deb. Hozir jigitlar. Men lobby sidimdan keyin o'ynayman. Hech kim ko'rsatmayman. Как, иди. Sonda parol. Так, yerda bir start. 120 vaqt yozildi. Так, bu yerda. Кремчик Telegram группаға почти tassalindi. YouTube'ga уже одан бұрын tassalmışsa da. Sizler үшін толығымен Telegram'da. Так. Мезет сазанчиклар sizler үшін. Так. Топ 1 MVP 600 жігітлер. Так. Bu жерде yazma sistemi. Так. Ерсіз. Так. Так, bu жерде месяц раз. Крем жігіттер. Тез асығамыз. Abdulaziz Tomrat. Birga bir deysiz, birga bir aydan saqoy. Так. Жаңа ойында бірінші орын алған игрокымыз бар, bu yerде 13-0 деген игрокымыз бар. Соған MVP алды, топ 1. Соған 600 салынып отыр жігер. Көтеміз. Мен YouTube'ga sizni ko'rgan va like bosganda kiryapman. Muhammad Sharif. Негізі танисың meni, ya? Kirim жігіттер. XS командасы бар берді. XS. Full. Кіріп отырды басқа да командаларымыз. 436. Так.
жерде Anna Foxy деген көркіміз бар екен. Топ бір алған. Сол ID-ді беріпті. Сіздің друзьям сол батырды, бірақ менің друзьямның бәрі қарағалды. Кімді өшіреміз. Бәрі қарап бақ қой. Бәрі өзіміздік қой. Так. Маған таяқ жымағының еуропаларына керек емес. Так. Неше карта болады? До конца. Уақытын көп қойып жібердім ба деймін. Так. Бля. Қалайсыздар, балалар, дружба қаласып па дейді. Дружба аламадың, как қыз дружба болсам. YouTube қосуды көргенім, лайкосканы көріп, Мұхаммад саған қайта рахмет. Қолдап отырсың, тынбай. Лайкларына аямай басамыз дейді. Рахмет, Мұхаммад. Тым қатты активсің сен. Бірінші орынға шығып кеттің ғой. Кеше кіріп алып. Дружба аласпа, брат дейді. Азат Нұрлаев. Да, дружба аламыз. Сөрге ID тастаймын. Сымқыр GID. Яқты бар ма екен? Көріп жүрейін аз. Жазып қойған жерім болатын еді. Жігіттер. 24, 27, 29. Өзім ID-ім медлова деп тұрмын ғой. Шу дейтін да. Қазір мен PUBG ID-ім. Мұхаммад маған не қой? Рахмет, Мұхаммад саған. Уалейкум ассалам. Олен Кинг, қалайсың? Жаңа сілерді топқа дейін алған игрокыңыз бар ғой, соған уже салынып болғанда. Бірінші картамызда топқа дейін алған игрокқа 60 салынды. 24, 27, 29, 21, 65. Мұхаммад Азиз, сен өзің. Менің ID-ім бар екен, меқта. Так. Так. Жерде ФБР командасына бар берді. Фул, Панда, Муха, қарапайым Қарекең бар. Гонзо, Саке, Құралбай, Нинджа, Фул, қарапайым Қарекең. Берде XS, Мойнақ, клан игроклар бар. Биго, XS, Так, Шқұрат, Херонс игрокларымыз бар. Қарекең Family, Димам, Хантер, Эдвард, Уэпон. Тап бұл жерде бастап тектеріңізден бірдей қылған соғыда зор болатын еді. Қарекең Family, клан игроклары. Патрот Гейминг бар бұл жерде. Арыс, Қарғалпақ игроклармен бірге. Дауран дейді. Зико жақсы игрок. Бұл жерде Эна кірді жатыр. Эна, Олли Кинг, Бэдбой ма? Жаман бала дегені. Динамо Волик.
Как bu yerде Эна бар, bu yerде Эна және бір командасы. Именно осы 16 сыныпта тұрған команда бұл. Алдыңғы әзіргі бірінші ойынымызда топ-1 алды. Так. Эна на связи. Да, братан. Рахмет сіздерге. Уалейкум ассалам. Бәрше кіріп отқан әзір енді кіріп отқан бәршеге ассаламу алейкум жігіттер. Кіреміз қане бұйыр Қарабастан егіліктері әммесі. Көрің демесем енді Ливикте ішіңіз пісіп кеткен шығар. Рома қияр алың дейді. Қане? Не? Бір басумен бәріңізді алдым. Тұрып тастаған. Так. Уақыт. Шымағы. Не қамыз. Так. Блядь, сонда не? Так. Go, жігітлер. Кремс. Эрангел кетсін, қызық болсын. Тактичный ойын. Все, Эрангелді көреміз да, қызықтың сіздер. Ливикте уже сіздерді файтлаңыздан көрсету үлгермейміз. Сразу қырылып тұстайсыздар. Так. Бұл жерде кімде шанс көбірек дейтілер? Патрот гейминг опыты бар. Эна вообще опыты бар команда. XS бар. Эрекциясы күшілер бар. Белді қарапайым қарекең бар. Олд команда болды. Так. Кет. Гонзо. Естіп тұрсың ба мен? Гонзо. Так, bu yerде. Санок болмайды, санок шешектер. Санок қылғанменен ол бәрібір. Мәселен, сол практы енді турнирлер үшін даярлық. Лағарса турнирен болады, жақын арада. Сіздер ғана активі көсірек. Бірден сақырмек. Санок, мәселен турнирлерде, СНГ-ма, Европа, как сондай турнирлерде алып тасталынды. Так. Бәрібір. Никіңіз кім, брат? Ник Ридба. Әуленен отқан мен ол. Екі практа отқан мұсың. Құршайд. Ұқылап қалдың. Карта снес. Эна мажор. Карта Эрангел. Сан жаспен. Екі ау кетті. Құршайд қайдасың, Құршайд? Қариба. Рома қияр дейді. Қашын тастың ба? Болды. Қане алдым. Так. Сенің Гонзоға қайт қалды. О, басай ғой. Гонзо. Сен де ғой.
Ливик емес, яранга. Yana bitta akkaunт ochdim va yana kechagindan qildim deydi. Rahmat sаған, Muhammadis. Брал. Так. Boshlandı. Qani. Erangil birinchi marta bizlarda. Endi kelayotgan barchaga assalomu alaykum. Like basamiz qani, qo'llaymiz bolalarimizni. Bugun aktiv вообще zo'r. Kunga o'sib o'tibdi. Ana analitikani screenshot etaman. Listniца va как ushvodir. Tek to'xtamamiz kerak. Biz to'g'ri yo'lda boramiz, ag'aylar. Yo'lda boramiz. Так. Arqadan quvlarga qaray ushbu samolyot. Kim qayerga Tak. Samolyot kimga ko'tarib ketishdilar. Men ko'raman. Sen nikni tashlab qo'y, Muhammad Aziz. Sen men birga o'ynaymiz, söylesemiz. Так. Nikni qanday уже ma'lum уже tashlagan jarsan. Kuni men ish adam qabladim. Tak. Qarab qo'yim, qaraking. Shuda MVP bor. Kim fight ko'rsatdi birinchi bizlarga. XS, Patriot Gaming. 3 komanda rojikda olacak. İliş kol. Pachinki var bir yerde. FBR. Kapa. Kimden fight tezlik bo'ladi. To'g'ri o'tirib bizlarga. Da, atsamiz. Birga bir atsamiz qalasing, ikkiga qalasing, 4ga 4. Или bo'lmasa atsada adam olib beramiz sağın. Hammasi taktичный. Hech qaysi komanda atishmaydi. Ne qilding? Ana ko'raman. Burada. Bu ne diyor? Bu mesela bu var diye. Like'larını özgür tuvaller kovalar. Böyle de bakamadım. Точно всем бабу. Ayırdın. Так. Böyle Muhammed Aziz'e bir sohbetimiz yapmaydı. Sigitler Lucas Nazar Bulat. Var böyle. Çekim falan. Veyahut da bilmiyor. Diyorlar. Даже как-то тлен такие город böyle. Zipko, Davran, Phantom, Patriot Gaming. Qayta жалланып отыр böyle. Как будто турнир ойнап отыр ғой біздердің балалар. Так болғаннан кейін. Қазір самолет былай ұшты.
Ай. Ана қандай яратады алар қылып жіберді берді. Энада даже бизнес өзгөрдү. Вот же даже. Қане көріп отырған бәлки. Кім сіздің ғылыман деген мата, үйдің мата. Главное, не этим, харакет усолып шықты. Так, МВП командасы. Главное, сайтыңызға қарап, әйтеуір істеуге болады деп біліп жүрсіздер. Телефон күшті болса, телефоннан істейсіздер, компьютеріңіздің күшті болса, компьютердан, или средний болса, бір-біріне поддержка істесеңіз болады. Таяжымат дейді. Кім ол таяжымат? Таяжымат деген зат ол. Кеше оқыдым. Өздерді саған біздер айтайын деп тұрмыз. Оқымадыңыз. Тосын үлгеріп көрсем, бұйда 2001-де Баха Patriot Gaming Phantom GTM Қарақалпақ он команда Jadi Patriot Gaming yuk lah, buatan kili. Ya masuk. Seperti ini lintang skill. Keren. Biar kasih mana? MVP wajib MVP. MVP фултары картаның ортасынан еруде әзірше ол жақта файтане сәке бір өзі неше әте ДС яман сатпайын көрсетті кемей тұрғанда минут қылып жүретін fight. And I got the video. Қызығымыз full ортаға кіруде hareket. Бизон, бір молоты бар, үштен 10 пинт, 3 таблетка. Абдулазиз Таумратов. Что там? Қайны білесің? Не білесің сен? Қазір зона қысқарама деген сияқты мегаманда түрі қалуға әрекет етіп жатыр. Бұл қайсы команда? Эдвардтың командасы екен. Хантермен бірге. Эна бар фул. Эна 2 команда бір кланнан. Bu жақта қарапайым қаракен командасы бар. Лутлон мен бәнд. Так,
жерде біздерге именно біздердің өнесімізді қолдап отырған бар жерде Ровай деген өртіміз 20 рубль баланс салған. Негізі стрим болмай қалыпта салған болу керек. Одан кейін Саша деген баламыз бар, Россияда жүрді. Ол да олар отыр 20 рубль салып. Донатымызда 40 рубль. Берді файт. Кім бар берді? Хантер. Берді XS. Так. Текстура. Контейнер дейді. Көріңіз. Хантер. Хантер жақсы көріп қойды. Бір өзі. Это Барис клан Европы берді. Так. Үшке. Үш. Так. Берді. XS так. Бір-бірін түсініп XS мойнақ қаламыз. Димам берді, Димам. Несіп Димам берді. Ол жақта биік оқырап тұрды. Қадашқа. Бұл картада шақырып алуға болмайды жігіттер. Шақырып ала алмайсыздар. Берді кім о? Weapon. Бір өзі. Full squadқа қарсы. Клан Европалары өздім актив. Файтларда қақтайды. Еші қақтайды болды. Файт. Әна. МВП клан Европалармен тоқнасы симатор берді. Енді да 13 деген игрокымыз алдыңғы ойында топ құрау болған игрокымыз қазірде минус. Значит, ойын ақырын жетіп бара алмады. 60 кім бар? Ақта қалдым, мажорге атыр енді. Бірге бар. Ой, қалмады дейсіз. Айырдың сен. Молодец. Рычагка. Так, бірге бар. МВП жоқ жерден бір-бірінің алдынан шығып қалды бұл игроклар. Мажор не седет. Потерпеймін бұл басқа жаққа ротация болды. Файт көрсетесіздер ме? Бірге бар. Мажор. Фулл сквадлар тоқнасып, бұл жерде бір игроктан қалды. Жақта патрон. Жетемін. Бақ. Көрді.
Менен басқа жерлер келе ме? Өзі. Нок. Жігіттеріміз қолақ қылуда. Өзіңсе қайтады ғой. Жігіттер. Патрон Gaming XS. Юпитер. Жоқ, Патрон Gaming. Бұл жақта yana мажор менен Еле бір-бірі менен Жако шайқасуда. Мажор ракта көрсетілді. Бұл жақта және не өкіттіргелі? Ninja нок берді, Ninja. Қарапайым қарекең менен Энаның және бір кланы тоқтас кеп жатыр. Эна вес қарапайым қарекең. Энаның толығын айтамын. Берді. Қайыр мен Эна. XS келатыр, XS. Келер саны 9 ғасырды. Ай, саған. Сені ұмытпаймыз. Қане жігіттер, лайк басақ жігіттер. Лайк, коммент, жігіттер, әке шуға жүзі жақсы. Рекомендация дегені және ұсыныс басқа көңілдерді. Энаның бір өзі қалып көрді. Эна Волник. XS так. Бәті болзу. Юп кетті. XS. Иктер балын XS оғада күшілі еді. Сөйтіп қайтып қалды бұл кланның. Бәрін білемін, танимын, әме кланды. Так. XS қандай күшке егеннен білемін. Бастернен білемін. Оған өзінің орнына қайтып алыпты бұл клан. Көріп қандай қорқпай барып атыр, алып атыр, өзінен сеніп атыр. Диас Херонстың өзінде 5 килл, қазіргі 12 килл бұл. Қазір ойнатқан командалардың ішінде екі киллге ие команда. Бұяқта Бычакада 4 килл, молодец. Бұл да күшті игрок. Мүмкін бір өзі бірінші орын алып кетер. Бұяқта Саке мен қарапайым қарекең игроктары бас. Бұяқта ФБР келуде, ФБР. Дуо. Үздік ағайлымыздан лайк басып, коммент жазып. Лайк лайк басып. Посмотрим. Демек бізде туыз жолдамыз. Кім бар. Берді қарапайым қарекең XS-ті күтіп алуы мүмкін. Ол жақта фул 12 килл даже. Берді 2 киллге ие сол ойында 2 киллге ие игрок Диас Херонс деген. Ойында жақсы кетті. ФБР кіруде.
жақта Джако бар 4 киломен. Так. Қарапайым қарекемге несіп. Ассалаумағалейкум. Как парағат гейм. Уалейкум ассалам. Енді кіріп отқан болсаңыз бәршеге ассалаумағалейкум дейміз. Бұл жерде бәрі Қарақалпақстанның кибер игроклары жігіттер. Саке, қайыр. Так, ойлағанымыздай қарапайым қарекең күтіп алуда. XS-та не істейік? 2-ге 4. Екі 4 берді. Қарапайым қарекеңде киллер саны бойынша 1-реу, XS-те болса 4-реу. XS баспайсыздар ма? XS мойнақ қылана. Оғыда күшті оларда. Екі командадайым офт бар. Қарапайым қарекең виз XS. Так. XS. Бего әрекетленуде. Бегоның ойлаған не? Біліп аламыз. Гонзо күтіп Гонзо. Şöyle Gonzo. Bego. Sake. Tekrar buraya. Bego tarafından lock Sake. Şöyle Gonzo qarab turdi. Bakalım. Так. Абдулазиз Таум Мұратов. Салам. Ойнап атсам ба? Барсаңда біздермен келіп біздермен ойна. Пюберде 2 топ-1 алып кетуі мүмкін. Себебі қазірде қарапайым қарекең минус. Енді Фобер кейінгі команда берді. XS-берді құтырып атыр. Так. Я еш нәрсе болмайды Мұхаммад десе, еш нәрсе болмайды. Сенің қалеуіңде не қылсың жерде кім болмыз Пиго. Тест тарнағана шекен даже құраланған бұл XS. Себебі неше 14 келсен команда даже әмел ұлт болады. Фобер бар. Мақұлда. Так. Кім алып XS бар? Тажия берді DS Heroes. MVP алуға жақын. Менімше. Келер саны бойынша. Биго жетіп апты берді. Келер саны бойынша экранның өзіне 5 килдан.
XS так нок. Панда тарапынан пандада минус. Херонс 6 kill болды. 11, 14 kill. 15 kill даже. Жако. Даже сені қандай қиыншылықтар күтіп тұрыпты. Өзің білесің бе? Жака. MVP кланның игрокі ең жақсы игрокlarның бірі бұл. MVP кланның. Бұл жақта XS full. Даже ешбір команданың бір игрогынан болса тартып әкете алмады. Energy Star. Болды, Energy Star. Көреміз қазір Мұхаммад Азиз. Рахмет саған көп. Уже менің ең актив бойынша бірінші орынға сыйлық жүрді. Жака бақылауда ешбір игроклар стримбай қарамаймын екен бұны. Бигон бақылауда. Көреміз, зачем көреміз? Бигон авен бар тұр. Так. Үмітам екен. Үмітам керек. Юнус, рахмет саған да. Телефон шығып. Да, рестарт қылмайды. 7, 3, 10, 15, 16. Как қазірді рекорд бұл. 16 kill менен XS. Бірінші орында қазір. Біздің практикамызда бұл же бірінші орында. Қазірде 16 kill. Ең жоғары kill қазірде 16 kill. Так. Херонс болса керек, топ 1 MVP алған. Осы игрогымызға салынады. Так. Жака 4 kill. Екінші орын MVP командасын екінші орынға алып келді. ФБР бар 1 kill мен. Қарапайым Қарекең 4-ші орын 1 kill менен. Эна 1 kill. Энаның және бір кланның командасы бар. Короче, 3 kill. 3 kill Patriot Gaming. КП Хантер Ханде Эдуард. Kill жоқ. 8-ші орын. Саке 9-ші орын. Так. Бүгін таздан кейін еркеміз 10-ші орында жүр. XS болса әммесін теріп шықты берді. XS Мойнак. Клан игрока. Бір жерді 10-16 kill. Киллер саны бойынша қазірде практикамызда ең көп kill қазіргі осы ойынымызда болды. Да, зор ойын болды. Айып тұрыңдар. Айыр жібердіңдер жігіттер. Енді ойын ашылады қазір. Енді юз салынады. Менімше XS Herons. DS Herons. Қазірде бұл да XS игрок еді. DS кланна Deadly Squad кланмен игрок бұл. Patriot Gaming'нен де ораннан запрос кетті дружба. Қабылаймыз. Кім бар бұл жерде? Так. MVP Жака.
Sen Жігітлер bu Короче, yerде первый мен жеткелі қалды да, бірақ сөйлесуге дауыс МВП-ны берсін, бүйіп алды бірақ да. bu yerде Сондай болып MVP қалды ойын. кімге шеше алмайатпыз жігітлер. Қызық жағдай болған екен. Салам Қазір алейкум. айтып беремін. Жігіттер bu yerде қайда жеткел қылса ем даже MVP-ны басқа жерге алып кеткен ұқсайды. Талас болды bu yerде. XS командалары. Бірақ әмесі зор жігітлер. Жігітлер әмме команда бірінші орын алады. Бірақ ұстап қалу қиын, әрекет етеміз. Күшліменді тоқтап қалу шарт емес. Bu yerде актив ендігіден былай XS кланы. Бұлар да опытқа ие. Так, bu yerде Hard Gaming, doğru.
Так. Тайымыз бар. Так. Лидер. Қазір как бір ойында да айтып қалыңдар жігіттер. Так, жігіттер. Ойынымызға жауадық та. Болды. Жігіттер, міне де уже маған ID пароль келді. Яқ көрсет. Бірақ ашылды. Басқа бірақ 33, 36. Мен өзім көріп көрейін, бірінші тексеріп көріп, нормальный. Қазір. Көрсет. Мені біздің групп бар. Так берді. Так. Сіздерге ID пароль тастаймын. Так. ID. Ливик емес, әрангел жігіттер. Так. Бірақ, үшінші ойын. ID 998. Жігіт, құрық кәпкен ема. Старт. Құрылыр ойынды деп қырылмаңдар. Бір ойын деген менен жақсы, как бір-бірін схемістен деген жігіттер. Құр эмоциядасыр. Так. Так, лайк сәкізауынығы Бодиз. Рахмет саған, Мұхаммад Азиз. Да, рахмет саған. Әргеттеміз соның. Машқұрып болғанда, именно өзім емес, именно Қарылбақсан атты делесе, именно Қарылбақсан кейбір спортсмендері как ат шықса, соған қуаныма мен. Кіреміз қане? ID пароль тасталынды. Береміз күшімізді.
Так. Кіреміз. Неде уақыт азғандай. 29 болса қанша еді? Перепатр Тиминг бар. Эна. XS. На принцип өздеріне как енді ойын көрсетеді. Азапта. Көреміз қандай күшке ие болар. Енді қызық. Уақыт бар бізде. Так, кіреміз, тездетеміз. Так. Жерде Эна XS қоя ойыншыш. Елі қырылып атыр бұлар. Дәл барша сөкілмең. Қырылсаңыз қырыл. Топ-1 MVP 60-100. Бұл жерде DS Heroes адаспасам сол игрокымыз ұтып алды. Қайсы игрокқа салып беруімізді олар командасын ойланып айтады. Так. Мүмкін басқа игрок MVP болып қойған жер. Так. Бұл жерде айтысқа как MVP-да кіріп кетті. Тездетеміз. Так. Кіреміз. Так. Әр команда әртүрлі мінез көрсетілер. Не алмайық. Соғынбейік. Әке-шешеден кетпейік. Ой, ана, ұйқым келіп кетті. Ой, ана. Көтіресің команда.
Yazып ойын көрсетті саған. Қарбақс кейбір игрокаларға. Опыт бар bu yerде. Ena var XS. Bir-birinin қасына орналасқан. 8 слот, 10 слот. Так. Так. Топ-1 как МВП, 68 швидкер. Так. Так. Ассалаумалейкум. Жігітлер бір айтыс қою керек, анық эмоцияға не адам бұланша қатты кетпеу керек. Аз ғана болса өзін құрмет ету керек, жігітлер, орныңызды біліп. Так, лебек ойнайық, болмаса. Maç var bizde. Игрокlarımız кіріп отырыпты. Болыс PUBG. Болды? Как? Erangelimiz қызық. Коля Pro PUBG. Meet Daddy. Meet Daddy. Сен оның ақысы ғой. Лайк басамыз жігіттер. Лайк. Ekranı açamız. Qaysi komanda to'p oladi, qaysi komanda bir ochib kiradi. Как? Qani qilamiz? Tak. Vaqt olat. O'yin basanat. Bizda qaysi komanda? MVP full, Patriot Gaming full bu yerda. Ena var. Ena full, XS. Uslab qalar mı ekan? Uslab qalıp qo'ldan kelolmagan birinchi o'rinda.
кімдермен бірге медиаде ютубта жазып отқан Коля про PUBG адаспасақ бірге шығуда. Так, қайқтасыздар бірге шығуда міне МВП. Бұл жақта қарапайым қаракең бар. Қасында кім? XS. Как донатер Сосновка. Эна. Продаем спота на варепный. Да, спот пен ойнап тартып ойнасақ жүдә жақсы. GT менен Patriot Gaming бар. Эна бар бұл жерде. Так, дауыстарды сазаймыз. Әмесі зор. Экран өшіп қалдыға дейді. Да, экран жаңылыздық. Әмесі зор. Оқымада айта бересің. Басқаға жауап беремесің, именно саған жауап беремін. Айтасың. Қайларда лайк еді hazır 13 хап тю. Я 13 емес, қазір қажетті лайк. Посмотрим оған нас. Көп посмотрим. 13 емес. Автоной қылып жібер, емімізі менің YouTube каналына шығып қайтадан кір. Сол кезде өзі онда келеді, Мұхаммад Азиз. Так, bu yerде. Компайт көрсетеді біздің патентиyle қарапайым қарекең XS. XS шықырат бар бұл жерде. Болды, интернет сұрауға. Қане жігітлер, 47 лайк, 50 қылып жібереміз қане, 50. XS. Қарапайым қарекең группалары. Біреу Саке. Біреуін болсам алып кете аламыз ба? Жерде кімдерге жақын көреміз. Тез. Бұл жерде тек файт көрсетеді. Трафикпенен так. Бұл жерде кімдер бар көреміз конфай көрсетеді. Миалтада GTM адаспасақ Сакемен көрді. Patriot Gaming өзінің командасы, фул командасымен кірді. Олар Приморскта. Ендігіден бір спот осы жер болса керек. Energy старый. Солай жасам шыға ма? Или нема? Басқаша белгілер бар ма? Мұхаммад Азиз? Күкім файт көрсетеді біздерге. Бақ. Бердесі как Миалтада. Желебек өне беріп аттарын қапыз. XS починки. Госпиталда МВП. Приморскта Patriot Gaming. Сосновкада бар. Как Эна бар наоборот мида спотында. Бұл жерде 2 Миалтада. КП бар жоқ арада оңғаптылды. Пристын түріпте. GTM. Жігітлер елуге азғана қалдық. 2 лайк. Және 1 лайк жігітлер. Кім басады? Елу болайық қане. 49. Күнде күнге өсіп атып жігітлер.
күннен рекорд жаңаланып жатырды. Алдыңғы ойынымызда Одан қалайша актив болсалар болады. Оған не ойынды бақылап, ойынды көріп тұрамыз. Кім бұл жерде 2-2 машинамен ротация қылуда. Қарсы командасы. PUBG бум. Одан қалайша болады. Давам етеді, давамы. Жақ, елу болған жоқ, 49. 49. Елу лайк, 53-шіні кім басар жігіттер? Так. Саке басады. Елу болып кетті лайкымыз. Енді 60-қа қараймыз. Қайна. Кім басады лайк? Доғымды лайк. Қайге патекейлі несел бір өзі. Қайда қалдыңдар? Так. жетім қарақалпақ. Жеке көрікті. Тұнымсыз атуда. Қане. Скарып. Яқын болыс PUBG. Жігіті қане бүгін 100 лайкқа. Қиын, я? 60 болады бүгінге. Тиесіз қылып Болыс PUBG. Ойын көреміз қане. Наклон бер. Салам алейкум, брат. Валейкум ассалам. PUBG Mobile. Лобби как не снимать. Именно маған, мәселен, нормальный модель беріліпті. Актив болсаңдар беріледі. Себебі сен елге батсын. Актив бол. Именно одан кейін сұрасаңдар беремін как модель беріледі әмеге. Актив болғаларға. И одан кейін жігіттер отырып атсан, анау фильм көрсетіп атса, одан кейін шорт видеоға салсаңдар, ютубтың өзінің инстаграмда не тиктокта видео көрсетіп атса, ютубта сондай бөлімі бар. Қысқа видеолар салынатын жер, еще өте просмотрлар көп жинайды. Монетизация мүмкін 2023-тен бастап, сол кезден бастап пұл төлеуі мүмкін. Соған дейін көтеріліп қалыңдар. Қысқа видео салып ойларыңызға именно маған қырқып тастап тұрғандар бар. Какой же это Patriot Gaming? Көреміз, файт көреміз ба? Күшілі команда бұл жерде Театр, МВП, Эна, ЧТМ, кім бар бұяқта? Жоғарда және бір Эна. Етлер, қырқып неңізге YouTube каналыңызға ашың YouTube канал 2023-тен бастап төлеуі мүмкін. Сондай хабар бар. Еще полысы есе дағалайсы шорт видео сатып жасап шекара асмалдарға мұнан өтуі бастаған өзінде мұнан өтуі мағлұм көбіректі. Эна командасы болғанмен бір өзі даже жақын
1000 километрдің ояқ бұяғында ешкім жоқ. Бұл жақта және Эна бар еді, адаспасақ Эна бар еді ғой. Так, наворотныйдан hareket бастады бұлар. Bu yerdə arabçı basıb var da. Bu xap qoydum mən. Mən alıb get. Yana hareketdə. İyi görüldü. Gaming full verdi. Maşına жылып түскен ұзайды. Келер саны 0. XS Берді келер саны бойынша 2 килге ие. Хамез тактик ойнап отырыпты. Модер беріледі жігіттер. Актив болсаңдар модер беріледі. Так. Егер жігіттер Лобби, как YouTube канал ашсаңыз, мен өзім реклама қылып беремін. Мынандай айтып отырамын деп осы уақыттарымда айтып отырайын. Еш болмаса, мәселен лобби ашылатын аралықта уақыт азғандай менде тұрып қалады экран. Сол уақытта чүткі қылып, сондай бір экран ашып, анимациялымен реклама қылып беремін. Егер көпшілік болып жиналсаңдар, именно қарапастан PUBG игрокларының YouTube каналдары, TikTok каналдары, еще қандай Instagram аккаунтлары бәрін көрсетіп қоямын егер бастасаңдар. Қанеке практы жан-жағынан сондай көрсетті. Жалғас Динамо Патрот Гейминг арқасында білер ма? Zero. Көрмей қалды. Көптен ескейді ма? Бұл жерде. Метр патчын кезің жағалауында. Так. Патрут Гейминг группы зонада қалып кетті бұл жерде. Кака, ДС. Санчо. Сейчас. Это супер. Это Евгений, я хочу сказать. Так. Кім бар бұл жерде? Емиолар фул берді. МВП Эна XS өздері біліп, менімше Эна командасына барады. Көреміз. Gaming. Жүзді офта 2 команда бар. 9 команда, 26 игрок берді. Түнімден кем емес бірақ. Фул, Страх, Мирбек, Джака, Мырзабек. Кел қалмады. Кейін Ливи болсын, брат.
Құда қалайсың? Қазір отырсын. Кім бар? Bu yerda Diaz, Herons ve Nexus komandası машинаны көрді. Неге пик болып отыр? Неге текстура? Кадр жүдә тынық, сол үшін алып бере алмай отыр. Бұны кейін ебек болсын. Бұнда қарашы, қазір ойыным сосылсын. Жігіттер 60 лайкқа аз ғана қалды. Қане лайк басамыз жігіттер. 4 лайк. Кім басады? Кім қолайды? Біздерді қарылпа еукларын кім қолайды? Берді Эна. Берді Squades. I will not alone. Бірінші мәрте тура айттым. Эна Zero. Бұл жерде берде хатиге жол қойсаң. Да, Эна Сила. Бүгін XSK-ге қарсы главный рөлдерде болатырды. MVP бар берде, Patriot Gaming қосылғысы кеп тұр. XS бүгін келіп отқан команда, таза команда. Біздер үшін таза команда, негізі бұрыннан бар. XS ойнақ кланы. Көреміз қане. Бүгінгі келген клан үшін өзіміздегі кланның қандай кланларымыз қандай қарсылық көрсетіп бұларға. Көрмеді ма не сонша? Көрген болу керек. Diaz Herons. XS кланы еуроклы бұл жеріне сет. Килдер аз. Алдың ойындағы пат қайда? 16 килл қайда? Жетілер рекорд қойдың бар ғой. XS. Жігіттер, бізде осында еурокларымыз бар. Қолай қаны. Ена Волник, Димон тарифінен нок. Кім? Қай жақтан нок? Ена Волник Кинг. Саке. Жетем қаралпа. Берде пинг-понг сайт еурокымыз. Ena Major. Özel. Assalamu alaikum. Bu turnir mi dedi? Арасында сондай қатар жігіттер. Жақында тынықластыруға, еше тезлігінен басыруға 1,5К, одан кейін 2К. Біз барамыз бірге тынық болып баруға. Позицияға тұрғанымыз бәрі әрге кетеміз. Біздерде әме план бар. Ena Major. Бір өзі қайсы клан? MVP! MVP-да келген уақытында жүдә күшілі еді. 3 команда дәже. Бір кланнан 3 команда қатысады. Менікі Redmi Note 9 Pro, бірақ мен стрим компьютерден қыламын. Турнир емес, бірақ турнирге шекейін бір таярлық. XS араласып кетті. Кім бар бейді? Ena Zero бар, бақылап көпті. Ena Major. Кім ойда біздерде? Ena Major минус. MVP. Кім ойын көрсетіп біздерге? Ena бар берді. MVP. XS. Бір жерде. Қайсы командамыз біздерде? Patriot Gaming қайда? Patriot Gaming төменде. Футболарда. Болды. Молодец. Думаю, көп. Ең активтер арасында. Қолдау бойынша қарапайым еурокларын қолдау бойынша бірінші орында тұрған сен молодец. Рахмет, шаршама. Көп рахмет саған.
Так. Yes, Heroes қарауда, айнадан бәрін бақылауда. Жігітлер, XS кланның пәт қайда? 16 килл қайда алдың ойындағы? Ешқайсы кланда бұндай қатты пәт жоқ. Темп қайда жігітлер? Темп. MVP, клан бір жерде MVP Джако әрекет етті. Өзі Джаконок. Алда ойында екінші орынға жеген барған игрокымыз Джако. Қалып отырыпты ғой, енді біліп өтсем біз Санчо. Стрим снайперлар бар. Екінші білет. Тер лайк басам жігіттер. Қолай қана. Бұйда қарылбай игроклар бәрі. Яна Зеро. Бақылауда. Әсиясын задеш қойып барам жігіттер. Бақылап көріп барғаныздан жақсы, себебі файт тез болады. Давай емес енді келемен дегенше бақылайсыздар ғой. Қалайында стрим снайпер болса ем. Соған таяр болып бақылап жүрсеңдер бәрі көрінеді. МБ Мұржабек әрекетте. Так. Мұржабек нок. Яна кланның екі игрокі дуа болып жақсы ойын көрсетіп берді. Динамо 2 килл, 0 1 килл. Диас Херонс 0 килл. Басқа игрокада 1 киллден. Қалай отыр киллді бұлар. Біздері топпарға М-ға 600-тен қойылған кім ие шығады берді, кім алады. Қайсы команда? Демей. XS. Капахантар бар берді, жақсы игрокларымыздан бірі. GTM. Қарақалпақтарымыз жақсы игрок. Граната заңытуда. Келмеген. Өзіне как беріп келді. Эдвард кіріп бұрды. Эдвард минус. Не грацияны туда. Және біреуін зыңғытсан жетеді. Хантер бердің сен. Қарағалпақ берді сағырып кетті. Так, қызық жері. Минус. Берді Қаралпақ. Бір өзі қалды. Кім атты берді, кім ұқылды. XS. Бұл жақта тұрған XS. Әлем бір жіберді. XS киллердің бәрін дальныйден алып атырыпты осы ойында. Что-то кім о? Эрна Зеро. Эрна Динамо лок берді. Қақта тимейді. Patriot Gaming. Жігіттер лайк басам жігіттер 60 қылып жіберек қане лайкты 60. Ола жіберек қане видеоларымызды. Patriot Gaming. Сешін бә? Фантомдар әтінен. Әнаның бір игрок бар бұл жақта жігіттер. Зерон алып бірамыз бөлі 2 килл. Киллер сан ойынша командасында 4 килл. Туалуда. Фантом. Қандай ақылы ойын бұл. Ойындар көрдіңдер ме? Кейбір спортсмендердің кем емес басқа иелердің өзіміз
Bizden кейбір еуроклар бар. Граната точно туда. Қандай ойын көреміз қане? Зеро тарапынан. Zero kontra oynaganda iyi oynap жүрүптү. Так, картага карайбыз. Копахантер, let's go. Келүүдөн башта. Phantom не істеп берді? Гейминг, Дауран интернет, она минус. Юрда Патрик Гейминг игрок, МДС full. ДС мыс XS. Аласа hazır. ДС'den бір игрок бар бұл жерде. Алдыңғы ойынымыздың топ ойын алған командасы. Және бір мәрте топ алуға әрекет. Бірақ Патрик Гейминг жүре опыт бар команда. Күшпен емес, ақылмен шешілетін ойын бұл. Көреміз, Патрик Гейминг, Phantom. Это Копахантер. Күшлі игрок болды. XS әрекетті. Патрик Гейминг қолында берді. XS зонада. Патрик Гейминг зонада. Копахантер. Командалысымен келуде. Так. Дрон кетті. Let's go, сумуза емес пе? Биго тарапынан. Phantom Knock. Hareketте бұл команда. Биго жүгіруін қараңыздар. Фұрсаттан қалып қойғанда жүгіріп бара жатыр. Биго несі келді, сонша жақтан жүгірді, келді. XS full кетір. Патрик Гейминг. Нок Phantom еще. Яқ, Дауран бар. XS. Дым. Ага, Phantom кто да? И вот он сейчас ко мне. Ага, бұлар азыр команданы қайдан поддержка жүрді. Так, нелер. Патрик Гейминг минус. XS full. Порногымен. Копахантер не сет берді. Қайда кетіп қалдым, мен бәлем көттіктер. Кет қасыңа барам сен. Ага. XS так нок бұл жерде. XS так. Let's go деген еуропымыз бар екен. Қандай күшке ие көреміз біз.
Аяқ сыйла. Жігіттер. Қазіргі ойында және бір мәрте XS командасынан топ. Ілияс Херос 2 кіл, XS Шықпар 3 кіл, Биго 1 кіл, XS так 1 кіл. Так. XS ойнап қалған игрокlarынан топ 7 кілменен. Америка командасы жерде ақылмен ойнады. Астам жоқ. Мүмкін Хайраз және бір мәрте MVP болып кетер. Білмейміз. Жігіттер, осы игрокlarымызды лайк басып отырайық, жігіттер. Қолайық қана. Өздерімізден басқа ешкім қоламайды. Жігіттер. Так. Как böyle. Aha. Так, бұл жерде. XS қайда XS? ID бересің Мұрат. Көреміз қазір, қане. Актив бар ма? Ойыншылар жүзі аз болып тұрыпты. Болмаса мүмкін, стрим жұмақлауымызда мүмкін. Қазір көреміз қазір. Телеграмға жазамыз. Актив бекен балдарымыз. Так. Так. Что там, Мервек? Қанаттан қалай аман сау?
Filmga chiqdi ballar. Голос пропал емес. Основной Голос состав нормальный. партия Bo'laman. o'ynaydi. Нормальный. Все. Просто так сөйлесеміз. Именно мен біреумен общать не қылып жатсам, сөйлесіп жатсам, разговор алып барып кезде менің досым бармай қалады бұл жаққа. Сіздер жаққа стримге досым Mobil бармай kmaşa қалады. dripte gaz. Соның ішінен досымды өшіріп кіремін. Бірақ қазір мен общаться уже сөйлесе бастасам, досым стримге шығып қалады. Именно ошибкамыз сол. Lobby'de kmaşadı. Мен басқа команда Так, Питер. Alo, söylese Casu. Жай кейінгі ойынға неғатындай как адам Ало. жүру керектер. Адам аз Қалай жағдай? Тірісен ба, амансам ба? Болады, қалай өзің? Жақсы, жақсы болады, шүкір. Black Clan'ı екі адам табу керек болды, ау.
Жігітлер бере ұсыныс бар. Школьник деймін. Екі тоқтап тұрыңдар. жігітлер. Ана менен. Көреміз ба? Жігітлер. Ләна соска қыздырма ойнасаң. Ой-ай. Оны де олар айтпай. Төсіне кірмей кеттің, оқ атырма ғой. Әл білді. Баса бас тек. Әна қайда? Әна, маған хабарласын. Оқу қалай қызысы? Кәсір. Кім оны? Так, жігітлер. Оға бағана инстаграмды көру. Кеп біздерге ойын ба? Стримі отырды ойлаған ғой. Кеп ойлап тұрған Я, ғой. ойнасын? Я, кім ол? Танымаймыз ғой. Стрим жоқ, стрим жоқ. Стрим бар ғой. Стрим өшті. Ойлайсың сен? Жігітлер. Böyle кәсі Риза сөйлемейді. Барып тұрасың. Қызып көреміз кәсі. Төрт зонатын дұрыстап алайын ішімен студент. Кәсі барып келейін мен бұл жаққа. Рокет. Жігітлер қазір қызық көреміз. Қарапайым Қаракең мен Evil Not Alone 2-2. Так. Лидер беш маған? Лидер
Get ready. Start the match. Жігіттер. Так, böyle. Team match. Let's go. Так, жігіттер. Тайын. Қарапайым қаракең. Звук болды. Жігіттер, әмесі саз. Берді. Саке. Бір өзі ма не Сакенің? Екіге деп келсек берді. Böyle straklıda. Yanlışlıkla değil. Geber eli bir geber. Uzun sesler. Daha oylasak. Geçer uğraş fark kaçan. Bugün geçti ya. Bugün kolum basamaydı. Onda yerden. Onda men kolum basamaydı bu. Ortundap ke. Çeke. Bu özüm geçirlerini so'rab bermeyecekler. Prime so'rab gelirseniz bo'ladi. Ketdik. Kelsa, yigitlarimiz qarapayim qarang. Sagevis rocket. Так. Qanday rakçı, qanday o'yin. 4-0. Так. Yana sıra jigitler. Qaysi komanda tayin keyingi o'yinga jigitler. Ko'ramiz. Tayin bo'lsalar izini dakonsiz jibiramiz. Так. Sake, do'q bermaydi. Qaytmaydi. O! Allah, молодец. Birga bir. Qaysi qilам men atsa jigitlar. Tayin bilan. Молодец, qanday opit bor bu yerda. Qanday движение rocket tarafine. Sakit aql sotgan jo'q. 5. Oha! Allah Sake basam çıkardım. 6'ga 3. En akıllan rocket tarafından aldığında. Bayqalib bağlayımız.
Ümidsizlik. Roket silagan ko'rdim jigitlar. 7 ga 3. Roket aldında. Sakada подарок игроga kelishini ko'rsatadi. 8 ga 3. Saka qanday keta olmayapmiz bu yerda. Yig'ilib o'yinlari o'xshash. Birden жақын алып беруге әрекет етеміз. 8 ga 1. Қандай қаттыр дейіп отыр басына. Қалай жағдайың? Жамшық отырмай. Қалай? Зор. Рокет өзінің күштілігін көрсетеді. Ümitliyimiz Saka tarafından. Da endi sillar bo'ladir bu yerda. Qanday xatga olaman? Şurada. Так. Baklayımız. Aruzisini gol görmeye kaldı. Sakiye. Karakin klan Euroka. Görüyoruz. Aldığında 13 kaldı. Jigitlar qurib o'tirma, like bosib o'tirmishlar. Voy qanday yugurib o'yindan yuzlar bo'lsa, kim tayin bo'lsa, давай o'ynaymiz. Молодец. Saka hazırlansa ham aytır. O'zini qarshiligini ko'rsatdi. Oho, kutoldi. Sakada vaqt bor. 3 minut 33 sekund. Shidolda podni düştüler. Qanday kombolar Amerikasi bor. Saka tarafdan 9 ga 13. Saka o'z harakatini bosib o'tir. Qanday. Şakalı sıkılmadır. Tak. Craig bize Craig pa deganim o deydi. Ko'r, o'zingga komanda top. Birday aql birday bo'lsa, juda yaxshi bo'lar. Iymanda qaysilarni o'zing vizit bassa bir klanga. Aymasan o'yinni ko'rsat. O'zim qarabam harakatlarni biz basalım. Kuchliligim bilaman endi komandasi. O'tuldi, ya'ni o'tulda emas hangimi. O'yin suydi bilanet. Saka. O'yin bor o'yin, nega praqlarda ko'rsatmaysan Saka o'yinlaringda? Saymaz. Roket degan yurgimchida kuchli ekan. O'qib turganmiz azonlar. Tak.
бетіне секіріп берді. Тадам турнир емес, или оған жетіспедік. Бірақтан кейін просто бір ауқат дейін десепте бір жейсің ғой, салат жейсің бе? Сондай бірдеңе. Өзіміз қызыққа ойын көрсетіп жатырмыз. Так. Ена Rocket 19. Қандай тынық деділер өзімізде ойын. Ешкәс бір-біріне қайтып отырған жоқ. Бұлай өтсе қолынан, бұлай өтсе аяғынан ұстап қауып жатыр, әйтеуір бір-бірінің. Сәке. Rocket. Қандай реакциялар бұлар? Қандай тезлікпен, қандай движениемен шығып жатыр. Аха. Қарапайым қаракең. Maybe not alone. Қысқаша her with Anna. Anna есебіне шешіліп жатыр шот. 21-ге 12-22. Red team victory. 12-22 есебіменен Anna клан игрока Rocket пайдасын шешілді. 21. Почти 2-ді. Именно мен саған жәмшет берді, мен саған тауып бере алмаймын. Ойнайтын клан десе, сен өзің визит тасла. Именно мен өзім қарапайым қаракең атынан шығып визит тастап бердім, бірақ бүгін игрокымды ойнаттым. Именно сенен сондай қылып, ойнайтын адам бар ма деп телеграм группаға жаз, или сол жерге жаз. Кланның атын айт. Бұл бәрі сені танымайдан да же. Кеше тек асып кетсе бір ойын ойнадыңдар. Еще таза клансыздар. Қалай сен 4-4 ойна. Қалай сен 8-8 ойна. Именно стримде болады құда қалай. Өзіңіз разы болсаңдар. Так. 45, 7 минут 8. Sen böyle şey yapalım. Zor bastaydı bizimki. Kaleci Жігітлер, лобби бәрі саз, лоббиде дауыс бар, именно мен біреумен общение қылып или біреумен дауысым бармай қалады. қиын болады, кетеді. Міне, Бахадыр Құлабаев, брат қалай деді. Ассалаумағалейкум баршаға. Шүкір, өзіңізде қалай. Лоббиде звук бар жігіттер, именно мен біреумен общение қылып дауысым өшіп қалады. Күтей сәулетесір. Eyda жаңа эксклюзивті ойнамақ па? Группада әнме үстімізге мініп жатыр.
Жігіттер, как? Bilmiyorum. Егер Так, аз сізден мысалы сенің логично, стримді болса біздер жазып отқан тек арендаға барып эксклюзив па? бойынша Сізден монетті отқан? албат дейін десет салат чисто сондай болып как содан ойын кете жақ көреміз қазір ойласаппыз туризмге қабылдаймыз бахадыр жұмабаев айди бұлғаны сапон жермен $100 емес маңайын Базат үйренесіз. $100 беремін бірақ $100 көтің тұра ма серьезно көп беремін қазір ондай клан бар менде именно сенің айтуыңды күтіп жүрмеймін өзі ойланып айттың ба Okay. жігіттер стрим көріп отқан бар ма акциал эксклюзив план бар ма жігіттер хабарласыңызшы маған бірінші сөйлесіп аламыз келісіп аламыз жігіттер қыр десе эксес берді қыр ұтылды ғой бля ақылбек ұтылған команда не қазан ертең өзім игруға әкеліп беремін ақылбек арқайын ойнаймыз басамыз өзіміз саған нормальный игруға әкеліп беремін ақыл кірсеш енді әмшейді кір маған хабарлас сөйлесеміз тартылың Мажор.
Let's be friends. Как? Гитлер. Bu yerde exclusive with Anna. İşte üç oynayacak. Так. Так. Team match. Let's go. Ресурс. Так. Она. Insane макака. Страх. Insane даже, блин. Что? Капитан. Минус. Спиди. Рокет бір килл алды. Так, бұл жерде каптайм бақылды. Insane. Так, жігіттер. Хамысыз. Макака. И рокет алып олатын бұл киллді. Так. Екі команда бір-біріне қалайын деп тұрған жоқ. Беске жері. Командармен ойнап көрген командар бұлар. Өзбекстан ең жоғары командармен тең бұлар. Артық шарт кем емес ешқайсысы. Yana Rocket. Insane. Олар 5 килл. Rocket'те 8 килл бұл жерде. Әже командасының почти киллден бәрі өзі алып жатыр. Rocket'те қандай реакциялар? 11'ge 10.
Aggressor. Okey. Бұл алдыңғы tercümandı. Bu. 3-3. Speed'e bu yerden istiyor. Так. Қандай тактика жасқан Insane. Макака. Капитан. Speedy рек. Speedy'nin ойын. Бескунека Энакланнан. Бұл жерде как негізгі ессіздік қалуатын көреді. Ламойча. Күшті көрінген еді. Ең шотте 15-15. And a rocket 1 kill. Фосфет бұл жерде. Макакада 8 kill. Екі кланиматтардан бөлін команда. Speedy. Rocket. Şimdi жатты екі қаланы Strike Speedy. Prime News. Rocket. Speedy'den жасайын. Каптайны секбеді. Start'a береміз. Жақсын бір алыр олай. Енді жылбалар Insane-ның 15 киллмен алдында Rocket қолдан қалсып атқан жоқ 13 килл. Так, Макака. Бақылауда. Кім бар өзі? Insane. Минус Insane. Макака шегінуде. Бір сызық жазуда мейкланын көрім. Макака. Макакадан алса болады екі игрок. Rocket. Rocket алу керек. Минус. Так. Insane. 32. 24. Эксклюзив клан менен. Evil not alone. Be careful! You're losing the game!
27-27. 2 minut vaqt var. Oyun bizden duradır. Bir o'zi menimcha Red team victory. shot bizlere endi ko'rsatib o'tir. Insane eng ko'p kill olan игрок emas, odan keyin Rocket. Bu yerda kapitanlari dostойный bu yerda eng ko'p jang yuradigan bir klan bilan bir klan to'qnashib qolsa eng ko'p jang yuradigan kapitan bo'ladi chekdir. Bu yerda soni ko'rsatib turibdi. Insane bu yoqda kapitan, bu yoqda Rocket. Yandan kapitani. Ko'rdik. O'yin zo'r. Hammasi ham tiniq o'ynaydi. Yigitlarimizga rahmat. Ko'ramiz qaysi klan kim o'ynaydi. Vizit baslang yigitlar, vizit baslang, qiziq o'yin ko'ring. Qiziq ko'rik qana yigitlar. Boshqa qanday endi so'raymiz. Молодец, shaxs o'yin bo'ldi. Da, kuchli birdan ular. Tak böyle sizler men sizler emotsiyalarni chekmay. Voy, ishqab tur сейчас Динамо majur. Majur, Messi turga chaqirib oldim. Alo. Как эмоцияларni chiqarib yubordim sizlarni. So'ray davay. So'ray. Yigitlar, ko'ramiz, yig'amiz. Как нормальный o'yin ko'rsatdilar. Boshliq bo'lmay yurishgan. Skirvatirib negisi. Eksklyuziv klan yuruklarni ham, ana klan yuruklarni ham. Aka, ma'na aytgan bo'ldimi o'zim? Yig'amiz. O'yin davom ettiramizmi? Sen patr turib bo'lmadi. Shagishga olmadi. Ya, spedition albradım da. O'yin ko'rik qani. Men просто yuradim negisi o'ynayapti. Kim qaysi komandama aytib qoldi. O'yin ustida просто qirling deb aytgan jo'qman, so'g'ising deb aytgan jo'qman. Именно shu o'yinda bo'ldimi? O'yinni yechishimiz qani. Qaysi klan guruhlari tayin atsak. Ko'ramiz, o'yin ko'rik. Yana o'yinga ana klan tayin. Qalasinglar eksklyuziv klan tayin. Так. Qaysi komanda vizit olsak ko'ramiz. Kutamiz yigitlar.
Oynayma desең oynaymiz. İyi болмаса стрим тосамыз жігіттер. Oynayma desеңдер. Айтасың. Şundan jitler. Şamanladık Сіздер қызық durmam ойын давам етейік. Сонша Olur. күтіп отыр. No. XS дайын ба? XS. No. XS. Көріп отқандар бар ма XS-тен? Ойын көрейік сіздерден. Biraz kötü mü? Бірақ жігіттер, именно XS-пен де басқа аттан келу болмайды. Именно XS па XS. DS па DS болып келуіңіз керек. Теклеріңіз бірдей болса, жібереміз. Ойын көрейік. Так. Okay. Işıklamaya gelmiyor özüm basıp gideyim Бұл olsa. жері MVP M24-ге визит тастап жатырық та. Şey. Көрейік біз жерде MVP Ya M24 oynamak koyuyoruz ya. көрейік қане. Önce bir kilo oyun. Менен MVP командасы көру мүмкін жігіттер. MVP M24 дейді бірақ оған бір акция керек, оған бір акция талап етіледі. Naimot sen görmüşsün. Бірақ N-дан басқа алдың емес. Sen almak için. Gol mu? 406 Kaçta jetpack ben kimga var oğlum? Мүмкін 406 мүмкін 1728 var ben. Бля. Кіріп болған едік. Alo. Evet o. Selam jitler. Alaysa. Қалайсыңдар, аман сау. Қалай шешім Sen süper. Ya ne var ki? Hi, everyone. Üç adam çıkamasa da üç adam. Яқ, екі адам болып тұр. Аз тоқтап тұрың яқшы, аз бір адам. Major mesaj açtır major. Так, қандай шешім? Мен. Көреміз. Көросыздар, ешқайсысы лишний әңгіме айтып жатқан жоқ. Келіп жатыр. Kayıta çağıra verdi ben majorda. Ойнап жатыр. Okay. Жақсы, дұрыс, общениесі түзу. Әмесам жақсы болар. Әмесам Қарабақстанның Қарабақтың игрокları. Ne oldu ne var? Yani ayın yüzden maymun mu? Start the match. Okay. Start the match.
Okay. Jigitlar, bu Yo'q. yerda qiziq ketishi Sizlarda? mumkin. Kulak Men bor bosib deydi. ketayinmi? Ikkovi deb. Eng qizig'i kulak. Qani men bosib Ya ketayinmi? Mirbek degan bor edi, ayam bor. Ha, Mirbek degan bo'ladi. Men Keldi. kelib. O'ynaydi qo'yam. Tushko'sh. Allo. Men Volnik Strach. Da 3-3 o'ynayapsan, sizlar. Evjivatib bo'lsa, evjivatib deydir. Men Volnik Strach. M24 men o'ynay olmayman da. Ya bo'ldi, uni 4 soat o'ynaydi-da. Bizda 4 soat evjivatib deb aytgan ekansiz-ku. Soat Qandayda? Ana ikkovi M24 o'ynaydi-da, men bir o'zim 406 o'ynayman. Voha, qadrdin dedi. Sog'an qo'y. Okay. Mana jigitlar kelisi bor. Shu o'yindan keyin kelishib vaqtda Jakas Kelisi bor. liderimiz. Kim lider? Kelishib vaqtda sen. Shu o'yindan keyin. Bo'pti. Kelisida endi ko'ramiz o'yinda. Bo'pti, davay. Mana ayolning prikol qilib. Men avliyaga chaqirshi. Ben sama ma'dur edi. Ne emotsiya bilan men deb olgan. Hadi yana Volnikka durustaysan, kaz Ashad. Chiqib ketdi. Biroqda o'yin ko'rsatayin desak, telefon Jan chiqarmaydi. jo'nda Jakama kel. O'yin ko'rsatayin desang, telefon sira nag'ochka Ne, beradi. qiz. Yer star. Yana Volnik Ashad Jakakim. Yana Volnik. Ya no. Kesida o'yin masalani o'tkazdi. Как men Анализ МВП. Так. Анализ МВП. Так. Вел. Мод. Элон. Так. Ау. Bizning Gruziya bo'lmay qapti, qaytadan chaqiruv kerak. Twitter bir ozg'inday tushunishsizlik. Alo, kaz Ashad. Ashad kaz. To'xtab turing. Men Gruziya tastamang, Gruziyada yo'q. Tashlab berik. Populyar, kaz populyar tasatman, kaz populyar tasatman. Yana Volnik. Mirek ko'ringan? Qani hozir. Men populyarman. Kaz populyar tasat, tavadir. Так, böyle. Kelsi odamda yil ko'ramiz. Kazir M24 qaysi planlar esa kuchlar ko'ramiz. Tayyorlanib tursanlar bo'ladi. Qanday o'ynayman desanglar. Kazna Mirek tenga durust tashlamangiz siraq. Ko'rmay Mirek. Au, bu yoqqa topib bo'lmoqda bu. Ne qo'yib tur kaz keldi bo'ldi. Memizde ko'rinmayapti. Maha brat. Brat, enaklame lobby oynatsa.
Öde. M24'te. Tabii 416 mı oynayacak da 416 olay Ya, olsa. men ornuma Maha oynaydı. Volnik Maha ne yazıyor? Düz taşıyoruz. Ki Maha Ma Volnik'e durdu da Volnik aşağıda 3 göğüş. Bizlerin klanda Jakas, Strax, Maha özü. Bilmiyorum. Kronik ba? Kronik ba? M24 koymadı ya M24. Yok. M24 Mahya. tamam. Jakas. Maha, Jakas, Strax. En bokudan. Meni nabliğine çağırıp jibber. Bo'ldi mu? Так, endi o'yin boshlang'iga yaqin. Hozir boshlaymiz. Так, ko'ramiz. Eng qizig'i o'yinda quloqlar. Так. Team match. Let's go.
Be careful! You're losing the game! Red team victory! Жігіттер, көріп ойында. Атсам ғой. Ойын қанша күшті команда. Жақпайды да атысқан мен. Күшті команда жоқ. Біреуіне Дима қазір Месси қазір жаңа 4 соңында ойнап берейік те сол МВП-лармен. МВП-де айтқан жасын ойнадық қой. Көреміз. Жаңа састап 4 соңында ойнап берейік те. Ұсыныс қылды. Или 4-ге 4, 3-ге 3, ал 2-ге 2, 1-ге 1. Просто ғой, ондай не емес. Болды, жаңа кім келеді әзір? Банкай ойнайды әзір. 4-ке сөз ойнайық қой. Мен ойнайыншы. Болды. 4 адам шығамыз, страх 4 адам. Да бізде көйіп кеттік қой неде? Біреу шығар дейді. 416 ма? Жоқ па 416 я. Алло. Бұл жерде еуропамыз келісе алдық та. Қазір не, волны қой, волны қашады.
O'yin. Bilmiyorum. Hozir men sasat aytib berayinda, men bankay speedy strach. Baladoya vonik brigada chiqib tursan bo'tam. 4 emasmi? 4'ga 4. 4'ga 4 hava, 416. Men sasafimda aytdim-ku. Bo'ldi onda so ballalaring az chiqib tursin, bizning ballar kirer. Aytaman. Bo'ldi. Men chiqdim. Men chiqib turaverdim, sizlar chiqib turaveringlar. Strach brigada chiqib tursa, chaqirib bo'lmaysan. Bankay hozir 1 minut besib tursa bankay. Çık burayım ben. Vonik sen chiqma, vonik sen chiqma. Bankay. Bankay chiqib brigada. Brigada deb bankay chiqib tur, chaqirasiz. Seal, kaptan. Sen lishning salom berdi. Bir bala chiqarib turing. Chaqirib bering. Men chiqib turaman. Ya vonik sen chiqsan. O'yin ko'ramiz. Fight ko'ramiz. Farana vonikka tursa ber. Zvoga bu. Bizga mana sotasiz olsun. Zvoda qo'yili. Zvoda qo'yili. Yo'q, unday neymaymiz biz. Zaten конкретно MVP bo'lsa, MVP'ni o'ynaydi, zaten unda ishni игрок qilib. Biz esa naqdda tanlaymiz, chetdan qo'samiz desam. Dedim shu top turganda. Agar Men ham qo'ssam bo'ladimi, to'g'ridan? O, ne qilmaysiz? Misol, to'p qo'sangiz ham, bizga o'tsangiz ham Katta lobby qiling, Yo'lda biroq o'ynab Zafar turdi. Mirzaxolov. Kimda o'shu kerak MVP'larni. O'zbekiston tashlamadim. Keshib ketdi u. Ya MVP'lar tek 3 игрок qo'yma. Alpa, agressor, Maha dedim. 3 игрок. Agressor tashlamadim. Agressor. Imunda 100 so'm lobbylarimiz. Men Turishib turinglar, chaqirib Speedy men Speedy bankay. Hozir bizda odam Vonikka tursa agressor. Agressor Maha Alfa'mi? Nerede kullanıyorsunuz? like bosın jigitlar. Qani 3 like kelib ketibdi. Bizda
Tak Hitler. Oyun başlanacak. Hani endi oyun. Ana MVP. Şu 3 adasızdan pörzün aldı. Kazıktın kögese. Sıkamadık şöyle. Так. Görüyoruz. Так. Aldım oyun daha kokovet. Kazanıyor. Sas. Zor. Team match. Let's go. Yani bankay. Rocket aldığında. Ya da Maka minus. Bankay tarafının. Tak. Rocket tarafı. Speedy. Rocket. MVP. Minus. Maha. Aha. Rocket уже да финиш qildi. Sebebi 1-2. Endi 2 qara. Akay, Speedy поддержкада. Rasmiy. Bunga 2 жетemiz. Aslan, ana. 10 jalopuslardan keyin comeback. Ana qilma. 12-4. Speedy. Da MVP'sılar. Vuruyorum seni. MVP'de aldı. Almanya. Cold Sauce. Endi yanacak yüzle oynamadık da. Turcun atanın nasıl gitken MVP. Şimdi bir jeti MVP. Oynağı gerek, pasını gerek jetler. Speedy, Rocket. Endi MVP tazalanan sunuyorlar. Reaktsiya var. Просто juda az. Yana kalan olsa juda. O'qdan to'ygan zamonlardan biri. MVP ham bu darajaga yetdi deylik. O'yini bor. Vaqt kerak bularga. Vaqt kerak MVP. Bu yerda to'sinma o'yin, bu yerda jerga urilgan. Komanda o'tlab tushunsit bir. Marka minasın. Speedy. Solu. Agresif sol kaldı. Birga 3 taji Speedy. Rocket. Alfa. Minus. 32 14 shot. Be careful.
You're losing the game. Агрессор. Он 16 bir kill gerek. Red team victory. Yeah. Juda rocket. Şarşagan soydu. Күнімменен ойынларда именно бірінші орыннан түскен жоқ. Бұл игрокымыз Маха, Альфа, Агрессор. Бұл командаға жүді опыт керек. Осыны ойын. Бұл жерде есе шешпейді. Турнирге шешкен таярлық бұл. Осы қызық, поинтересно ойын. Так. Так. Бұл жерде бәрі яғни. Да. Bizlerim şaşadık. Рахмет. Жігіттер шығатын шығар мынау. Әмбе шығатын шығармадан. Икем аяқ көз ауырып кетті уж. Прак 9'da. Одан осындай тытаймен болуы мүмкін. Біз ба? 9'da стрим? Ойын дегендей. Қанша жете ма стрим? Басқа жұмыстарымыз бар компьютермен. Игрок болса, или ойнайтын игрок болса, бір қол ойнап берейік және. Стримға. Баршаңызға рахмет қол қойғаныңыз үшін. Мағрыз, давай жігіттер болады көресіңіз. Аман болыңдар. Да,